Өзгеде ақпар, байыл ел экономикасы өткен жылмен салыстырғанда 5%-ке өсті, оның ішінде нақты секторы 4,8 көрсетілген, қызмет секторының өсімі 4,9%-ке артқан. Бұл туралы ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантаров мәлімдеді. Оның айтуынша, барлық салада серпіліс бар, әсіресе құрылыс, сауда, ақпарат және байланыс салалар қарқынында жатыр. Ал инвестиция 18%-ке өсті. Негізінен көлік және қоймалау, ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп, сонымен қатар тау-кен өндірісіне қаржы көп құйылған, сондай-ақ үкімет отырысында ел қазынасының толысып жатқаны айтылды. Соңғы 4 айда мемлекеттік бюджетке 6 триллионнан астам теңге түскен.